Қайырлы кеш, құрметті көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары бүгінгі күннің басты ақпаратымен таныстыратын Аяулым Рахымжан. Бүгін Абай облысы мәслихатының кезектен тыс 5-ші сессиясы өтті. Сессия жұмысына Абай облысы мәслихатының төрағасының міндетін атқарушы Уалихан Майжанов, Абай облысы әкімінің аппарат басшысы Жасұлан Сәрсенбаев мәслихат депутаттары мен бұқаралық ақпарат өкілдері қатысты. Күн тәртібінде Абай облысы мәслихатының облыстық бюджеті туралы шешіміне өзгеріс енгізу, облыстағы ортақ су пайдалану ережелерін белгілеу, Абай облысы және жер комиссиясының дербес құрамын бекіту туралы шешіміне өзгерістер енгізу, қылмыстық жазаларды және де өзге де қылмыстық құқықтық ықпал ету шараларын орындайтын мекемелер мен органдардың қызметіне жәрдемдесу, қылмыстық жазаларын өтеген адамдарға әлеуметтік өзге де көмекті ұйымдастыру жөніндегі комиссияның құрамын бекіту туралы мәселелер қаралды. Қоршаған ортаны қорғау шараларына 24771 бүтін 10-4 мың теңге, атап айтқанда Новопопробка ауылында Жура өзенінің арнасына тереңдетуге 3986 бүтін 10-4 мың теңге, орман және аңшылық шаруашылығына жедел ден қою жасағы мекемесінің материалдық-техникалық жабдықтауға нығайтуға 20785 мың теңге қаражат, деді Роза Құдайбергенқызы. Сонымен қатар аудандардағы спорт кешенінің тапшылығы жөнінде Айгүл Дүйсекиева мәлімдеді. Аягөз қаласында еліміз тәуелсіздік алғаннан бер бюджеттен бірде-бір спорт ғимараты салынбаған. Бар спорт залдары ескі, тек ағымды жөндеу жұмыстары ғана жүргізілген. Актив сұрлау сияқты. Бала саны мен жұмысшы жастар саны өте көп және спортқа өте белсенді. Кешкі уақытында жұмысшы жастар спорт залдарға сыймайды. Аягөз қаласында грек-рим күресі, футзал, бокс, волейбол, қазақ күресі, шығыс жекпе-жектері, спорт түрлері қатты дамыған. Жылдан жылға спортқа қызығушылық танытатын балалардың саны да өсуде. Осы фактілер спорт кешенін салуын рентабелдігін және қажеттілігін көрсетеді. Құрметті Нұрлан Телманұлы, осы мәселе бойынша қала тұрғындары мен депутат тарапынан бірнеше рет тиісті мемлекеттік органдарға сұрақтар қойылып, жауабы ресми түрде алынбағанын еске ала отырып, Абай облысы Аягөз қаласында дене шынықтыру сауықтыру кешені мен бассейн салу жайындағы жобаларға байланысты облыстық бюджетінен бөлінген қаражаттар бойынша толық мәліметтерді беруіңізді сұраймын. Және де сонымен қатар аталған жобалардың іске асыру жолдарын оң шешімін шығаруға атсалысуға ұсынамын. Абай облысының депутаты Дүйсекиева. Жиын мәслихат депутаттарының сауалы мен жалғасын тапты. Мамырбек Қарашев Үржар ауданының ауыл шаруашылығы өнімдерінің бағасын тұрақтандыру мәселесіне тоқталды. Оның айтуынша, бар тіршілік көздерін егіншіліктен табатын жергілікті диқандар қазіргі проблемалардың өздері өндіретін өнімдерінің құнын төмендеуіне байланысты орын алуда. Барша Үржар ауданының шаруа қожалықтарын сауалы бойынша бидай мен күнбағыс бағасы тұрақталды деп өз сауалын жолдады. Сөз соңында Абай облысы әкімінің аппарат басшысы Жасұлан Сәрсенбаев тамыз айында ортасында жылу беру маусымына дайындық барысы тексерілетінін атап өтті. Жылу желілеріне жүктеме артқандықтан тарифтік мәселелер бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізілмек. Еркен Азайтқожа, Әлібек Қауысбек, Фарлайн Сақов, ТВ6 телеарнасы. Қалалық мәслихаттың кезекті 6-шы сессиясы онлайн режимде өтті. Барлық депутаттар Zoom платформасы арқылы байланысқа шықты. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Күн тәртібінде 3 мәселе қаралды. Бірінші депутат Омаров Мақсат Мұратович туралы, екінші және заңды тұлғаларды жер учаскелеріне тиісті құқықтарды беру бойынша материалдарды қарау жөніндегі жер комиссиясының бекіту туралы. Үшінші сауал, сот шешімімен Семей қаласының коммуналдық меншігіне түскен болып танылған иесіз қалдықтардың қағидаларын бекіту туралы Семей қаласы мәслихатының 2017 жылғы 7 желтоқсанда бекітілген номер 20-24-6 шешімінің күші жойылды деп тану туралы. Қайырлы күн, депутаттар, қатысушылар. Қазақстан Республикасының 2003 жылғы 20 маусымдағы жер кодексінің 43 бабының 2 тармағына сәйкес жер комиссиясының құрамын облыстық республикалық маңызы бар қалалардың жергілікті атқарушы органдары қалыптастырады және тиісті жергілікті өкілдері органға бекітуге жіберіледі делінген. Осыған сәйкес Қазақстан Республикасының заңнамалық актілері нормаларын талаптарына іске асыру мақсатында 2023 жылғы 12 шілдедегі номері 568 әкімдіктің қаулысымен жер комиссиясы құрамы қалыптастырылды. Жер комиссиясы жергілікті атқарушы орган
жанындағы алқалы орган және ол жер учаскелеріне құқық туралы, сондай ақ шаруа фермер қожалықтарын пайдалануға жеңімпаздар туралы айқындайды. Осылайша рәсім айтарлықтай жеңілдетіледі. Егер бұрын әртүрлі комиссия болса, енді бекітілген тұрақты жер комиссиясы болады. Жер комиссиясының отырысы, егер оған құрамының жалпы саны кемінде 2-сі қатысса, заңды деп есептеледі. Бұл ретте қоғамдық кеңестердің, мемлекеттік емес ұйымдардың, қазақстан республикасы ұлттық кәсіпкерлер палаталарының құрамы өсіп, 50 жалпы кемінің 50 құрамы тиіс, құрауы тиіс. Жер комиссиясы мүшелері оның отырысына ауыстыру құқынсыз қатысады. Жер комиссиясы ашық дауыс арқылы қабылданады шешім. Егер оған жер комиссиясы мүшелері көпшілігі дауыс берсе, шешім қабылданды деп саналады. Жоғарыда айтылған сәйкес, Қазақстан Республикасы 2003 жылғы 20 маусымдағы жер кодексінің 15-ші бабы 1-ші тармағы 5-3 тармақшасы 43-ші бабы 2-ші тармағы Қазақстан Республикасының жергілікті мемлекетті басқару өзін өзі басқару туралы Қазақстан Республикасының 2021 жылғы 23 қаңтардағы заңының 6-ші бабына сәйкес Семей қаласы мәслихатының жеке және заңды тұлғаларға жер учаскелерін тиісті құқықтар беру туралы материалда қару жөндегі жер комиссиясының құрамын бекіту туралы жаңа шешім жобасы дайындалды. Күн тәртібіне қаралған мәселелер бір ауыздан мақұлданып, қалалық мәслихаттың 6-шы отырысы аяқталды. Семейде 22 мектепте жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Бүгін қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов 2023 жылғы жаңа оқу жылына дайындық аясында күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан номері 39-31 мектептерге барып жөндеу жұмыстарын тексерді. Мектеп басшылары қала әкіміне жөндеу жұмыстарын таныстырып, жаңа оқу жылына дайындықтары туралы баяндады. Өз кезегінде Нұрбол Нұрсағатов мердігерлерге бірқатар ескертулер жасап, олқылықтарды тез арада ретке келтіруді тапсырды. Жаңа оқу жылының басталуына бір ай ғана уақыт қалды. Жөндеу жұмыстарын тез әрі сапалы аяқтаңыздар. Жаңа оқу жылына дейін барлық шаруа мүлтіксіз орындалу керек деді қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов. Айта кетейік, 2023 жылы екі мектепте электр жарылығына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Сондай-ақ, ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізуге 2023 жылы 50 жоба жүзеге асуда. Мемлекеттік тұрғын үй кезегіне тұру үшін не істеу қажет? Жалпы мұндай мүмкіндікке кімдер ие? Қандай науқасы бар отбасыларға баспана ұсынылады? Қанша талап бар? Осындай сұрақтар көптің көкейінде жүрген түрткі сұрақ. Осыған байланысты Абай облысы энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысының міндетін атқарушы Жандос Қайырхановтың қатысуымен мемлекеттік тұрғын үй қорынан кезекті тұрғындарды баспанамен қамтамасыз ету тақырыбында баспасөз конференциясы өтті. 2023 жылдың бірінші жарты жылдығындағы жағдай бойынша тұрғын үйге кезекте тұрғандар саны 19598 азаматты құрайды. Оның ішінде Семей қаласында 13860 азамат. Жетім балалар 2898, халықтың әлеуметтік осал топтары 7224. Көпбалалы отбасылар 2411, оның ішінде Семей қаласы бойынша 1468. Мемлекеттік қызметшілер, бюджеттік ұйымдардың қызметкерлері 6935. Жалғыз тұрғын үйі апатты деп танылған Қазақстан Республикасы азаматтары 125, оның ішінде Семей қаласы бойынша 32 азаматты құрайды. Ағымдағы жылы облыс бойынша мемлекеттік тұрғын үй қорынан 621 тұрғын үй беру жоспарлануда. Оның ішінде берілген тұрғын үй саны 120, берілетін тұрғын үй саны 501 дейді Абай облысы энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысының міндетін атқарушы Жандос Қайырханов. Қазіргі уақытта Абай облысында 66 көп қабатты тұрғын үй құрылысы жүргізілуде. Оның ішінде мемлекеттік қаражат есебінен 2448 пәтерлік 40 кредиттік үй құрылысы жүргізілуде. Бұл тұрғын үйге қолжетімділікті қамтамасыз ете отырып, жалпы халықтың әл-ауқатын едәуір жақсартуға мүмкіндік беретін іске асырылып жатқан шара болып табылады. Ағымдағы жылы халықтың әлеуметтік тұрғыдан осал топтар үшін ауданы
44 830 000 шаршы метр болатын 576 жалдамалы тұрғын үй сатып алу жоспарлануда. Республикалық бюджеттен 5,5 миллиард теңге қаражат бөлінді. Бүгінгі таңда барлық аудандар мен қалаларда бір қабатты пәтерлерді сатып алу бойынша мемлекеттік сатып алу порталында жұмыс жүргізілуде. Бұдан басқа 2023 жылға жеке тұрғын үй қорынан жалға алынған тұрғын үй үшін төлемдерді жүзеге асыру үшін облыстық бюджеттен 173 миллион теңге бөлінді. Отбасы банк акционерлік қоғамы мен қаражат аудару туралы шарт жасалды. 2023 жылы Абай облысының азаматтарынан 96 өтінім келіп түсті, оның ішінде 24-і мақұлданды. Негізделген себептер бойынша 27-сінен бас тартылды. Көп жағдайда отбасының жалпы табысы рұқсат етілген мәннен асады. Техникалық себептер бойынша клиенттерме мемлекеттік базаларда тіркелмегендік үшін 23 азаматтан бас тартылды. Өтініш беруші кері қайтарылып алынды 19-нан, көп жағдайда тұрғын үйді жалдау шотының болмауына байланысты. Бүгінгі 23 жылы Қарғайлы ауданынан бізде 72 отбасыларға үй берілді. Оның ішінде дети сироты 15 квартира, көпбалалы аналарға 17 пәтер, 7 пәтер, сосын социально уязвимые слои населения 23 пәтер, мемлекеттік қызметшілер, бюджеттік организацияларда жұмыс істейтін кісілерге 26 пәтер берілді. Және де осы 2023 жылға бізде планда 124 частный домдар беруге, ұшақтар және поселок, Комсомольский поселокта планда бар беруге. Төрт санат бойынша тұрғын үй кезегінде қазақстандықтар мемлекет қолдауына үміткер бола алады. Бірінші және екінші топтағы мүгедектер, мүмкіндігі шектеулі балалары бар, жетім балалары және көп балалы отбасы, сондай-ақ қойылатын жалпы талаптар Қазақстан Республикасының азаматтығы болуы керек. Отбасының соңғы 6 айдағы жиынтық табысы отбасының әрбір мүшесіне шаққанда ең төменгі күнкөріс деңгейінің бір еселенген мөлшерінен аспауы тиіс. Аяулым Рахмжан, Ғалижан Сәкен, Фарлан Иса в арнайы ТВ Калта телеарнасы. Бүгін облыстық тарихи-өлкетану мұражайында «Халық батыры» атты көрме өтті. Қостанай қаласынан келген көшпелі көрме Амангелді Имановтың құрметіне орай өңір-өңірді көрсетілуде. Амангелді Иманов 1873 жылы дүниеге келген қазақ халқының батыры. Қазақстанда 1916 жылы орналған ұлт-азаттық көтерілістің басшысы. Торғай өзі Қайдау облысының үш ауылында кедей шаруа отбасында туған. 1918 жылы Компартия мүшесі. 7 жасында әкесі, одан кейін 5 жасында шешесі қайтыс болып, жастайынан жетімдік тауқыметін кешкен. Ауқатты адамдарға жалға тұрып еңбек еткен. Еңбекші халықтың тартқан қайғы қасіретін ауыр тұрмысын көреді. Бүгінгі келіп отырған Қостанай облыстық көрме қызметшісі көшпелі көрменің негізгі мақсаты туралы тоқтала кетті. Алаштың астанасына келіп отырмыз, Семей қаласындағы келіп отқан мақсатымыз биылғы жыл 150 жылда халық батыры Амангелді Имановтың 150 жылдығына байланысты халық батыры деген тақырыпта көрме келіп отырмыз. Жалпы көрме Қостанай облысының 4 музейлерінен келіп отыр. Оның ішінде негізінде бұл кісіге қатысты облыстық өлкетану музейі және де Арқалық қаласындағы дала өлкетану музейінен, сосын Амангелді Имановтың есімімен аталатын Амангелді ауданындағы Имановтың мемориалдық музейімен және Торғай мұражайлар кешенінен келіп отыр Жангелді ауданынан. Көрме еліміздің бірнеше облыстарына бір айға жуық уақыт қойылып, көрерменге жол тартты. Көрерменге Амангелді Имановтың құнды жәдігерлері мен туысқандарынан қалған дүниелер көрмеге қойылды және де ескі суреттер де қойылған. Бұл көрме бізде ең бастапқы Астана қаласындағы ұлттық музейден бастау алған болатын, кейін Ақтөбе облыстық тарихи өлкетану музейіне қойылды. Енді міне бүгін Семей облыстық тарихи өлкетану музейінде ұсынылып отырмыз. Халық батыры атты көрмемізде яғында өзі Амангелді Имановтың жеке заттары, құнды жәдігерлер, сондай-ақ оның туған туыстарының, сонымен қоса сардарларының жеке заттары қойылған. Өзіміз білетіндей бұл жерде енді Қазақстанның халық суретшілері мен мүсіншілерінің де туындылары қойылған. Мысалы айта кететін болсақ, Әбілхан Қастеевтің, сондай-ақ Мартованың суреттерін көруге болады.
Және де Белостоцкийдің мүсіндерін, осы Аманкелді Иманов ат үстінде атты, және тағы да басқа да мүсіндер осы жерде қойылған. Сонымен қоса Аманкелді Имановтың жақын достарының бірі болған, досы болған Нұрмағамбетовтың да, Көкенбай Нұрмағамбетовтың да бұл жерде енді мүсіні қойылып отыр. Сонымен қоса осы Кекі батырдың кебежесі осы жерде қойылған болып табылады. Сондай-ақ Аманкелді Имановтың жаңағы жиен шөбересі Нияз Ғазаринаның туындылары осы міне көрмеде қойылған. Қостанай облысынан келген көрме қаламызда бір айға жуық уақыт көрсетілетін болады. Барлық қала тұрғындары мен қонақтарын қостанайлық көрмені тамашалауға шақырамыз. Еркен Азайтқожа, Әлбек Қауысбеков, Арлан Исаков, ТВК Алтай телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы, жағымды жаңалықтар көп болсын, аман сау болыңыздар.